Мен нағыз қазақ. Дұрыс. Көкпар көру керек. Көкпарға қызығу керек. Нағыз спорт не жұмыс көкпар? Айтпесе жұрттың бәрі қазір. Футболға қызығып кетті. Әке, ертең Ақсу жабағылы жақта үлкен көкпар болады екен. Сол жаққа барайықшы. Е, ол ертеңге үлгере алмаймын мен. Ертеңде жұмыс көп болып тұр ғой. Бара алмаймыз. Ту, Мырзахан. Бала қызығып отыр. Бір апарып қайтсаң қайтеді екен. Оның үстіне анаше қашығанда біліп қайтшы. Кәсіп, кәсіп дейді. Сол не істеп не қойып жүр екен? Өзі де айтпайды ғой ештеңені. Барып қайтыңдар ертең, е? Барасың ба? Иә. Қорқпайсың ба? Жоқ. Бұл давай, дайындап ал. Кет. Чу-чу! Карай! Арман, послышь? Эй, сен немне? Көлік мен туфли киіп алғансың? Көкпарға бара жатсың ғой сен? Көкпар деген топырақта шаңдап өтеді. Жоқ, көкпардың офисіне баратсың ба? Ой, мам. Үш бара бердім. Не дейді? Не айттың? Мам, кім? Болады осы. Ө, не айттың сен? Ә, сен не айттырған білесің бе сен өзің қазір? Не айттың дейді саған? Ой, былтырда әкім көкпарға осындай туфли киіп келді ғой. Ә, әкімің сен қоя тұр, сен не айттырсың қазір сен дейме? Не дедің қазір? Айтпа, дебе. Оны бәрі айтады ғой. Со, бәрі айтқан соң мен оны орысша маған бәрі бір деген сөзді ойладым. Ой, ақымақ. Бар, киіміңді ауыстыр. Айтпа ондай сөз. Бәрі айтса да. Былтыр біздің кластағы думанда осы сөзді араластырып сөйлем құраған. Шоғыла, мен саған қанша айтамын? Жігіттердің әңгімесіне араласушы болма деп. Араласпасайшы. Кешіріңіз, әке. Бірақ бірдеңе айта салайыншы. Қазір әлеуметтік желіде ұлдар емес, қыздар балаға сөздер көп айтатын болды. Қойшы? Қадым, сен сияқты кішкентай қыздар ма? Иә, мен сияқты қыздар. Екі сөздердің бірі былап сөздер. Оған ұялмайды да, керісінше соны мақтанатын сияқты. Ой, сұмдық ай, мыналарды қарай. Ол әлеуметтік желілерге әке шешесінің кіре алмайтынын біледі. Білгенін істеп жүр десеңші, сөйтіп, иә? Бақыт, сен мыналардың не істеп жүргенін білесің ба? Иә, не істеп жүр? Сен әрдана оқу жылы басталған кезде бар ғой. Сен срочно сен ата-аналар жинасын ұйымдастыр сен. Сөйтті мына мәселені бірінші рет көтер. Бірінші осы мәселені көтер. Бұлар мына арман сияқты балалар, шұғыл сияқты қыздар әлеуметтік желіге кіреді екен да, бүкіл білгендерін істеп, былап сөздерін бір сөйлеп айтады екен. Көрдің ба? Оны әке-шешелер кіре алмайды да, қадағалай алмайды. Иә, иә. Сосын айт, қадағалатсын. Ай, арман, не айттың сен, а? Айтшы. Мен екінші айтпаймын. Екінші айтсаң жанын шығарамын мен сені. Түсіндің ба? Сақ айт, ата-аналарға айт. Қадағаласын. Не айтты дей мен соншалықты? Не айттың? Жүр давай. Көкпарға кеттік. Аба, бұның қай жері кетті екен? Айт. Айт. Не болды екен, а? Ө, тоқташ! Тоқташ! Ө, өнім, көмектеші беріндеш! Салам алейкем! Өлейкім сәлем! Іштік ба? Сәл шық қойғанда. Жол болсын. Қайықтың жолы. Мұна машина... Ассалам алейкем! Өлейкім сәлем! Мұна машина бұзыл... Ұңқ-ұңқ етті де қалды. Сізді қайырдан көрген ме, аға? Танымадың мәне? Пәрзезден көрген сияқты мұнда? Телевизордан көрдің дейін десең, телевизордан көрінеді адам оқсамайды, аға? Шығатын адам оқсамайды. Өзі бақ, телевизорға шығатын адам оқсамайды. Не, олардың менен бір жері артық па? Оқсамайды екен. Жоқ аға, сіз дұрыс түсінбедіңіз. Ана қазір телевизорға шығатындардың бәрі өзгеріп кеткен ғой. Еркек әйел сияқты, әйел еркек сияқты болып кеткен ғой. Соны айтып отыр ғой. Әзілдеп отыр, әзілдеп отыр. Қалжыңдап ойлап қалды. Әзір, әзір. Менің есімім Бақберген. Мадияр болады. Ох, қолым бай екен ғой.
Шалдарыңа сүрте сал, оңып тұрған жоқ бәрі. Мырзахан. Мен баға десеңдер де болады. Көкпаршы баға десеңдер облыстың бәрі таниды, Құдайға шүкір. А, көкпарға кетіп баратсыз ба? Ө! Мына командамды кеше жібергем ау. Жігіттерін атып мен жібергем. Өзің машинамен шыға қойып ем. Жарты жолда ың-ың деп бұзылып та қалды. Туралы вокзалдағы эскалатор болып. Тура керек кезде істемейді. Білетін болсаң көрші айналайын бауырым. Ох. Не болды? Анау кеткен екен ғой. Не ол? Бір ременіңіз үзілген ғой. Қарасаңшы анау. Ремені қайсы? Мынау отыр ғой мынау. Мынау ма? Иә. Қап. Енді не істеймін мына? Көкпарға қалай жетемін? Біз де көкпарға баратырмыз, бізбен жетіп алыңыз болмаса. Мен онда мен сендермен бірге жүрейін, онда. Машина таса бересіз ба? Ой, маған көкпар важный болып тұр. Алдына отырып алыңыз оны. Былай тұр. Айналай, дұрыс болды ғой, жақсы. Мына екеуінде көкпар болатын жерге жеткіз, сол жерге түсіп кетсің ғой, жарай ма? Сен ше? Мен арттарынан жетіп аламын, ауылдан жездем мен жиенім келе жатыр, көкпар көріп, солар күтіп алу керек болып тұр. Жарай, давай, жолдарың болсын. Айтпақшы, не ғой? Біреу-біреу сұраса, менің бизнесім екенін айтпай қойсың ғой, жарай ма? Ой, кімге айтамын оны? Жоқ, жалпы есіңде болсын деп отырмын. Давай. Мен сізді теледидардан көргем. Не істеп жүр екен? Апталық сараптама хабарын жүргізіп екен. Ой, шын айтам, Каспорттан көргем. Атақты көкпаршы ғой. Баяғыда өз ойнаған, қазір бапкерші. Ой, мұны бәрін біліп отыр ғой. Ой, молодец. Мұна өсетін бала, ағаш қалды. Ай, молодец. Біліп отыр ғой. Бұл бар ғой. Күшкен айнам көкпарға жаман қатты қызығады. Ой, теледидардан үзбей отырады ғой. Ой, ол жақсы көкпар шығады бұдан, осындайдан шығады ғой. Аға, ұтқан команда 50,000 доллар алады деген рас па? Рас, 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 рас. Сол азаннан кешке дейін шапқылап жүрміз ғой, соны аламызды. Шаршадық. 50,000 доллар беремін. 50,000 тігіп жатыр. Енді сіздер жеңбей кім жеңеді енді? Ой, мына бала бар ғой, айналайын аузыңа май сенің. Айтқаның келсін. Осыдан бірінші орнына батсақ, мен саған атты өзің сыйлай. Шын ба аға? Шын айтам. Ой, ей, қалжың да батыр аға. Ой, қалжың емес, баға бір екі сөйлемейді. Айттым ба сыйлаймын, жеңсек мен саған бір ат сыйлаймын. Ат болмаса да бір ешек сыйлай. Бобшым, ағаң ұтса ат, ұтылса ешек сыйлайды. Бала деп, көкпар ойнайсың бала. Жүрме. Ай, қалайсыңдар арқарлар? Оо. Ола. Іште? Е. Мен атың сұлымай. Астафиралла, мырзаке. Жаман нәрсе адамға тез жұғады деген рас қой, үшеуімізге де жұғыпты ғой. Не дедің? Мен шіркін дедім. Не дедің деймін саған? Сен шіркін деген жоқсың, не дедің? Не дедің жаңа? Жоқ, әке шіркін дедім. Еш дедің ғой сені. Мырзаке. Еш дейсің сені. Ха, мырзаке. Мырзаке деймін. Бұл бала дегеннің бар ғой, көзіменен құлағын тыймасаң бар ғой, бұлар тура бір гуппи сияқты ғой, өздеріне тартып алады ғой бәрінше. Бұл баладан жақсы компьютер шықпауы мүмкін, бірақ жақсы ксерокопия шығады енді. Енді іш десең жаным шығарамын. Түсіндің ба? Бала ғой. Оны мүлде боқтауға болмай ма? Вообще боқтауға болмайды деп.
Бұғалай боқтамай. Боқтамай қалай көкпар ойнай боқ? Боқтамай қалай көкпар ойнай? Шешен деп тайтуға болмай ма? Бас еге, шешенің түгілі әкеңнен де боқтауға болмайды деп жатыр. Қалай көкпар жоғады түсінбедің? Бұл әлі? Эмара, өзім жауап берем, боқтай беріңдер. Өзім жауап берем. Кейін онда бас еге, жарыстың жаңа ережесі бойынша боқтаған төбелескенмен тең болады деген. Командадан бір ойыншы боқтаса, бүкіл команда жарыстан шеттетілді деген. Еші екі ойынға қатыспайды дейді. Лучше қатыспай ақ қояйық, қайтайық. Қайтқанды. Мүлде боқтаймен ойнамайсыңдар ма? Ол мүмкін емес қой. Не істейміз әбіш? Не дейді? Қатыспаймыз? Атшы? Иә. Атшы? Не дейсің? 50 мың доллар жи. Жоқ енді күнде тігіліп атқан жоқ қой енді. Қалай қатыспайсыздар деп атқаным ғой. Қазір қатыспай кетіп қалсаңыздар жұрттың бәрі айтпай ма? Қашып кетті қатын құсап демей ма? Әжеттері, бір 50 мың доллар үшін басқа болмаса да бір 50 мың доллар үшін бір күн боқтамауға болатын шығар? Никак болмай ма? Не болды енді? Барыңдаршы біз қазір өзіміз ақылдасып шешеміз. Әжептеуір атап кетеміз бе деп. Тауықта мінбейтінді біліп ем. Жүре! Жігіттер бүйтейік енді. Бір мәнісін шешейік енді. Қуатын қатыспаса 50 мың болды. Қатыссақ боқтаймыз. Мынаны қарасай, машинені қатырыпты. Какие люди! Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам, құна бала қалайсың, жақсың ба? Жездем, айналайын, жездем. Ассалаумағалейкум. Қалайсың ба? Ой, Армандай, қана! Қалайсыздар? Бармысың? Жүрміз ба? Ой, бұрмай, қолың сау ма, денің сау ма, айтыңыр. Барсың ба? Бармыз ғой, жезде не болды сізге? Соғыста жүрген жоқпыз ғой, жүрміз ғой. Қайдам, соғысқа кеткен сияқты қабарыңды біреулерден естейміз ғой. Әй, қойыңыз. Өзің бір адам құсап, қабарласуды білмейсің тағы, ә? Енді уақыт жоқ қой. Енді бизнес ашыпсың, құтты болсын, ақыр ашыпсың, ырза болдым, ә? Да, рахмет. Қандай бизнес аштың? Бизнес болғанда, не аламыз, оны кейін әңгіме қылайық. Мен тамақ ішейікші жездеке бір жерге барып. Қайының шақырғанда неге бармасқа? Бірақ жаңа анау баға деген бір көкпаршы деп кеп ек. Қай баға? Алай кетік та. Қай баға? Білмеймін, облыста бүкіл баға деген көкпаршы десең бәрі таниды деді ғой. Осы жерде жүр ма? Иә. Не қыламыз бөтен біреудер? Бір өзіміз бір отырып бір тамақ ішейікші. Ұят болмаса болды онда. Ұят бәлесі жоқ. Менің артыма жүріп отырыңыздар, жарай ма? Болды. Менің артыма. Болды. Қай жерде тамақ жейміз дейді? Ал, айта бер. Не жаңалық, не тіршілік, бизнес қалай? Бизнес қалай болғанда, бизнес жақсы, бизнесің жаман бола ма? Осы сен құда бола сол күй айтпадың кез, не бизнес жасайтыңды бір қоя? Немен айналысып жатсың, айтсай? Иә. Енді, немен айналысқанда енді, немен... Осы бар қоя, сенің көзіңнен көріп тұрмын бар қоя. Осы кафе сені кау дейме? Енді менгі болғанда енді... Әйтеуір адал, заңды ма істеп атқан тірлігің? Қорқайық дедік қой әйтеуір. Ой, неменесің қорқасы жүздеге? Қареке! Адал бәр! Бір минут кеп кетші. Айтпақшы, мәгін дұрыс айтады? Осы мен бизнесім. Мырзеке, бұл бар ғой не үшін жасыратын мен түсіндім бар ғой, ә? Қазір мына заманда не көп бандит көп, мафия көп, солардан қорыққаннан жасырауды ау деймін. Бізді неге жасырады? Білмеймін, мафиямыз ба біз? Мына кісілердің өздері төлей ма? Жоқ әлде тағы қарыз ба? Маған жазды шыққан неге? Қалай жазам мен, қалай жазам?
Алдыңғы қарызыңды олында бермедің. Құтылам, қанеке, уайымдамаш, қорқпаш, жұмыс қаз нормально жүріп жатыр. Көкпардан бүгін барды, ой, зор ақша түсейін деп тұр, қанеке. Жасыш. Көкпар жағада қойдың ба? Әрине. Неше оң қойдың? Әзірше біреу қойдым мен. Адамдар жақсы жиналып жатыр. Одан да көп жиналып жатса, тағы бір екеуін қоямын ғой. Қанеке, жасыш. Қанеке. Соңғы рет жазамын, бірақ. Соңғы рет жазамын. Бол. Одан кейін ренжіме. Бол, бол, бол. Бұдан кейін ренжімеймін. Бол. Сен мен ақ толды мына тізімнің бәрі. Бол, бол, қанеке. Бол, бол, қанеке. Сосын не? Тағы да бір өтініш, қанеке. Тағы не? Анау. Братандар келген ғой, олдым. Сол кафе менің деп айтсаңшы, қанеке. Қанеке, қанеке. О, жаным, қанеке. Алтынсың ғой, қанеке. Алтынсың ғой, қанеке. Алтынсың, қанеке. Ама? Братандарың көзі жаман, сіз деп қой, жарай ма? Болды, болды, жарайды. Осын бұлай, тілдеріңді тістеп тартасыңдар болды. Басеке, тіліңді тістеп тарт дегеніз, қалай тістеп тартамыз? Ат үркісте қыршып алсақ, тілсіз қаламыз ғой. Не істейді екен? Ө, қайта құлағымыз тынышталсын жі біраз. Осын пайдасы жоқ тілді не істейсің соны? Тілді не қыласың сен? Сен көкпар шабуды біл. Көктардың оту керек. 20 мың доллар деген түсінесіңдер ма? Бұл тілдерің тістеп тарта беріңдер болды. Ассалаумағалейкум. Уәлейкум сәлем. Ассалаумағалейкум. Қалай? Аға, бұрын атам айтқан еді. Не деп? Баяғыда адамдар көп сөйлемеу үшін ауыздарына тас салып жүрген екен. Сіздер де сөйтсеңіздер қайтеді? Е? Негізі осыны мен де бір жерден естігем. Негізі мына балам бастыдай. Өте әдемі табылған ақыл ғой. Болды, ауыздарыңа бір-бір тас салыңдар, болды. Проблема шешілді. Сауыр. Аға, егер жеңсеңіздер, маған жаңа қаратты сүйіншіге беріңізші. Ой, балам, айттым ғой саған. Егер дәл біз жеңетін болсақ, сол қарат сенікі. Басып өтін сенікі. Yes. Ә, жігіттер, жігіттердің бәріне айтыңдар, бір-бір тастан ауыздарыңа салыңдар. Қалайды ұтуымыз керек. Болды. Аузу биллахи минаш-шайтан ражим, бисмиллахир-рахманир-рахим. Рахымды да, мейірімді де Алланың атымен бастаймыз. Е Алла, Рәбім, мынау аттарымыз сүрінбестен, палуандарымыз жығылмастан, ұрыс керіс болмастан, ынтымақ мен көкбар, мынау көкбарларыңды шауып, Алланың қалауыменен аман есен өткізіңіздер. Көкбарды ұрпақтан ұрпаққа жалғастырып, мынау жастарға өнеге етіңдер. Аумин. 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 Ал жігіттер, намысты бермеңдер. Бүкіл ел қарап отыр сендерге, жер қарап отыр, ой. Мен қарап отырым, қанса-қансам. Вот 50 000 доллар қарап отыр. В общем. В общем, сендер ғой. Давай, жігіттер. Давай, алға. Жүз. Бер алаған! Айдаса, шай! Қай! Бердім саған! Көзің шай! Қай! Лай, құртта мұны! Сап, сап, қалала! Өй, мен салмай, салмайым мен. Не болды? Салмайым. Өй, сал дейм ауызына, сал, сал! Сал дейм ауызына, сал, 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 сал. Бол, сал дейм. Давай, давай, давай! Қап! Ина, құртты ол мұнауға. Қап! Сап! Өй, шапсайш! Өм, бұнаған аты емес, есек мүмізі көріп күмді? Өй, балам, сен әкең бар ма, тәрбие көргөсін ба? Мұнау берді, үлкен қарилер бар, жас балалар бар. Ол сен сөзіңді ескенде жас балалар қандай болады? Сен өзің тәрбие алдың ба? Сол бұдан былай мына сөзді айтып, боқ сөз айтсаң, бұдан былай саған көкпарға жолатпаймыз да, қайт қоспайсың да, қайт көкпардың бетін көрмейсің. Ойбай көке, кешіріңіз болды. Байқамадым мен, байқамадым. Енді айтпаймын болды.
Ой, жарайсыздар арқалар. Менің жігіттерім ғой. Көрдің ба, қалай жоқ? Қалай шапты? Көрдің ба? Осы солай жерлер бар. Жарайсыздар арқалар. Олар ғой, біз ғой, бағанағы жерлігі. Ой, қайдағы ат? Әлі финал бар ғой ерте. Ағыз мұхмет ерден шығар. Атты ойлау ерте әлі. Солай ма? Елу мың ұтқан жоқ па? Құдай қаласа ертең ұтамыз, ертең ұтамыз. Бәрекелді ау мына. Арматай, шайдан алып отыр. О, міне, манты да дайын болып қапты ғой. Қысылмаңыздар, өзіміздің кафе жүздегі манты. Құда бала, жарайсың ә. Мына кафеңе бар ғой, күніне 500 адам келсе мысалға да. Жоқ, мақұл, 500 демей-ақ қояйыншы. 300 адам келсінші, 300 адам. Әрқайсысы 500 теңгеден тамақ ішсе, күніне жай 150 мың теңге істеп тұр екенсің ғой, арза міне. Жоқ, шығын білесіз бе? Қанша шығын ғой? Мысалы, бұл кафенің тоғы бар, суы бар, налогы бар, жұмысшылардың айлығы бар. Кредит алып істеген шығарсың? Айттым, кредитін төлеу керек. Қараң ғой проблемасы. Мынаның ішінде мен жемеген не бар екен? Не жемедім мен? Лағман жейінші мен бар. Лағман бар ма, лағман? Шынымды айтсам, мәке, жездеке, бізде лағман онша емес енді мойындау керек. Қой. Манты әдемі ғой, мантыдан жей берсеңіздер. Жоқ, мен лағман жегім келіп отыр мен. Бір лағман жейінші. Әгер сен лағманы. Түсінді ма? Бір кеп қалған екенсіздер. Сіздерден аяғын ит жесін. Лағман ба? Лағман. Аяпа. Міне, алдыш. Нағыз бизнесмен. Сіздер жақсылап отырып тамақтана беріңіздер. Мен барып лағман жылдамдатайын онда, ә? Жылдам, жылдам. Қаршыға. Ойымдамашы. Мадыш, ә? Ырзабан. Оу! Сендер мені жерде отырсыңдар ғой сендер. Бәгі? Қалайсыз. Анасаң, орын бере. Ағылып отырсыңдар. Мырзаханның балдызы ашқан кафе. Қаршыға деген. Не алып ішіп жегіңіз келеді, заказ беріп жей беріңіз. Міне келіңіз, бәке, маңыз. Шағыш, қыз ат шағыш. Қаршыға дейсің бе? Иә, қаршыға. Қаршыға, қаршыға. Мен қайным ғой. Сол Түркістанның жігіті емес пе? Иә. Дәл өзі Түркістандікі, иә, Түркістандікі. Деген мен деші боқ ауызды көп айтасыз ше. Мане. Қайғырсаңыз да боқтайды екенсіз, қуансаңыз да боқтайды екенсіз. Ой, енді. Ой, ол боқтау емес інім. Ол универсальный сөз ғой бұл. Сен мысалы қапа болсаң, қабат деген айдап бір созыласың, дұрыс па? Қуансаң бір керемет, тамаша деп бір созыласың. Жақсы көрсең, сағынсаң, жәнім әшейін деп созыласың. Зачем так созылып? Бірақ ауыз сөзбен созылмай. Дегенмен де көп боқтаған да болмайды де. Үйде мүмкін бала шағаңыз бар шығар. Солар естіп қойса, бір күні боқ қалып үйреніп қойды ғой. Бала шаға менде біреу ақ. Оның әлі тілі шыққан жоқ. Оның тілі шығам дегенше менде боқтауды қоям. Міне кафеміздің қожайын да келеді. Теңіз қожайын міне. Лағманына. Қаршыға? Баға? Қайда? Қайда дейм ақшам? Өй, сен іздеп жүргеніме 3 жыл болды ғой менің, ә? Неді күнің атысын білесің сені? Шыдаш, баға, қайтарам дедім ғой, шыдаш. Өй, мен қашан шыдауым керек мен, ә? Қашан шыдауым керек мен? Сәл күтші қай... Өй, үш жыл болды қосынам жүргенімен! Өй, сәл күтші бақа, тірлік ең норма жүріп жатыр. Қайтарам дедің ғой бұл. Мұраны күтші дейді, ұялмайды қыз сенем. Ішінен білемін, қайтар ашамыз әдір. Тоқтар ше, бұл жер саған қар сұрайтын жеріміз қой, жүрсін сыртқа шықпа. Жүр сыртқа шықпа. Тоқташ, не дедің қайталаш? Не дедің деп қойады ма? Дедің.
Не? Өзім сүтін ғой. Әй! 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 Қаршыға қой е? Бәке, жат қолдыңыз ба? Астанамадыңыз ба? Бәке, астанама жат қолдыңыз ба? Қаршыға, ойнаған екесің менімен. Қызғындай жылатайын сені. Так. Что-то не то, а? Что-то не то. Көрейінен сен күшің тасып бара жатқан. Есік ашып тұрғаныңыз? Кім істе деген, а? Қаршыға! Бәлем тұра тұр! Сені ма? О, жаңа шақалайсыз. Абыз, үмінімінің елі төңгі қыз бөртісті. Қаймай тұрғаным қарас. Ой, алсай! Оңға қарап, шаптай! Оңға қарап! Әй, сүйіншіге беретін атты отып тұрсың ғой болды. Ал оны аларымыз ау, оны ауға қайтылап кетеміз. Әй, сойып етін алып кетейік болмасы. Есеп қанша сонымен? Есеп, бес емес та? Ал енді қазы кім салса сол жеген? Ой, берсі шай! Арамасын! Оқтап қойды ау анау. Бітті, бітті. Ұшты аналар. Қап! Мына құрттау мұнау ба? Сомен кафе қаршығаныңы болмай шықты ма? Қаршығаның бизнес кафе емес, әжетқана екен ғой. Ол бізден үй алып, айтпай қашып жүрген.
Онымыз қыштап, айт деп келедіңіз. Оның несі ұяты, айтыңызша. Бұл бизнестің енді өркендеп өсіп келатқан түрі ғой ол. Қызықсың, сол өсі өркендейтін бизнес па? Мырзаке, енді өзіңіз білесіз. Қазір адамдар көп тамақ ішеді. Көп тамақ ішкен адам не істейді? Қаршығанікі дұрыс. Бизнес деген нәрсе ол кішкентай нәрседен басталу керек қой. Абай атамыздың өзі айтқан ғой, есектің артын жуда мал тап деген. Бұның жанында қаршығанікі қайда жақсы ғой, әркім өзінікін өзіне. Болды, болды. Сол до конца детальнын айтпасам болмай ма? Зато. Осы боқтап сөйлегенді қояйықшы. Артта бала ұйықтап келеді. Ертең соның бәрі таңдап өседі. Жақсы болады дейсің ба сол бала? Соны өскен бала жақсы болады дейсің ба? Дұрыс, дұрыс. Ох! Плотный ям ұстадым е. Ех, 50 мың долларды айтсаңшы адамда. Сүйіншіге алайын деп қалған атты айтсаңшы. Осы уақытқа дейін сойып, қаз айландырып отыратын едік. Қанеке, қанеке түсінші. Өтіп берем бәрін, қанеке. Сенбейм, сенбейм саған. Шулатпай қойғыш, қанеке. Өтіп берем, ұлып кетейін, қанеке. Қанеке. Бес тарелкен ердің құны мешір, қанеке? Өтіп берем дедің ғой, қанеке? Қашан, қашан өтесің? Болды, болды, болды. Осы айдың аяғына өтіп берем. Анау, өзім бұзып кеткен анау кабиналарды ремонттап берсең, пытырлата береміз ғой. Өзім менде бар ғой, братандарға мақтанғысы келсе кафемен. Қанеке, бір ашуын бер. Бес қой, қанеке, өтіп берем, шын айтып. Қанеке, қанеке, бес, қанеке. Бес. Ай, дауа жоқ екен саған да. Алтынсың ғой, қанеке, алтынсың ғой, азаматсың ғой. Өтейм, өтейм. Құспан ата, адам балағат сөз айтсаң не болады? Балағат сөз айтқан адам балам күнәһар болады. Сенің жақсы сөзің де, жаман ойың да сенің кеудеңе жиналады балам. Сенің кеудең қазан болса, қайнап тұрған тілің ожау. Сол арқылы сенің жақсы ойың жақсы болып шығады, жаман ойың жаман болып шығады сырағым. Сол үшін осы нәрсеге сақ болу керек. Ал ата, адам жаман сөз айтқысы келмей емес, ол әдет болып қалса ше? Сондай әдеттен қашу керек балам. Сен адамға емес, астындағы мініп жүрген ешегіңе де ой арам қатқыр десең, сенің екі иығыңда екі періште бар. Сенің айтқан жақсы сөзіңді, жаман сөзіңді жазып отырады. Сол үшін сондай нәрседен адам қашық болу керек. Кейбір жастарымыз сол жаман сөзге, балағат сөзге әкесін де шешесін де қосып айтады. Сол жастар білсін, ол адамға емес, өз әке шешесіне сондай балағат сөз айтып отқан. Сол үшін ондай балағат сөзден қашып болу керек балам. Ата, мен байқаусызда балағат сөз айтып қойдым. Енді мен күнәһармын ба? Жоқ балам. Білмей айтқан сөз кешіріледі. Ол қай уақытта кешіріледі? Егер сен соны қайтып қайталамасаң, сенің аузыңнан шыққан ойың сөзге айналады балам. Сөзің әдетке айналады. Әдетің мінезге айналады. Ал мінез тағдырға айналады. Сол үшін балам, өз тағдырыңа абай бол. Жақсылық жағына бейім бол. Сонда сенің тағдырың жақсы болады балам. Түсіндім ата. Ой, менің ботам, ботам! Балам сөйледі, тілі шықты. Қой! Ой, жарғым! Қана, әкеңе бірдеңе деш, қана, сөйлеш!